Би поэма. Ондағы әрбір қимыл сөз деген екен Матахари. Я би от пен суды, махаббат пен ғадауатты, ақ пен қараны үнсіз жеткізе алатын күшке ие. Сұлулық, нәзіктік, жігер мен күш бар мұнда. Оған актерлік, шеберлік, кез келгенді тамсандыратын музыка, таңдай қақтыратын қозғалыстарды қосыңыз. Я бал билері бұл жай ғана би емес, бұл тұтас бір әлем, биік өнер, ғылым, спорт, өнер стилі. Би спорты бұл бөлек мәдениет. Ендеше құрметті көрермен, бүгін біз осы таңға жайып әлемге енеміз. Әсемдікті сезінем және эстетикалық ләзәт аламыз. Ендеше ча-ча-ча 1-2-3 бастаймыз. Қазақ данс фестиваль. Спорттық бал биінен бүкіл әлемдік фестиваль еліміздің астанасында өтті. Бұл шараға Қазақстанның түкпір-түкпірінен және де өзге де мемлекеттерден бишілер қатысты. Сәлем, сәлем! Сүйікті де сүйкімді менің көрермендерім. Бүгінгі бағдарламаның атмосферасы мүлдем өзгеше. Себебі бүгін біз халықаралық Қазақстан би фестивалінің Танцующий Казахстан атты гала-шоуына келдік. Бізбен бірге болыңыздар, кеттік. Кейбіреулер бал билер десе балетпен шатыстырып жатады. Жоқ, аталмыш би түрінің тарихы да стилде бөлек. Деректерге сүйенсек, өнердің бұл түрі Англия мен Францияда 15-ші ғасырда пайда болған. Сол уақытта ақсүйектер арасында бал кештері жиі ұйымдастырылатын еді. Ал 19-ші ғасырда бал билері кәрі құрлықтың көптеген елдерінде сәнге айналды. Сондықтан оны жүйелеу және стандарттау ісі қолға алынды. Қазіргі уақытта спорттық бал билерінен жарыстар бүкіл әлемде жиі ұйымдастырылады. Осы орайда Қазақстанның талантты жастарда бұл бағыттың дамуына сүбелі үлес қосып жүргені сөзсіз. Осы жолғы Казахстан Dance Festival мықты бишілер қатысқан атап өткім келеді. Сондықтан аталмыш шараға атсалысып, спорттық бидің дамуына өз үлесімді қосып жатқаным үшін қуаныштымын. Төрешілер алқасының құрамында жұмыс істеп, паркетке шыққан шеберлердің өнерін бағалау оңай емес. Бірақ бұл өте қызық. Дәл осындай сайыстар жиі ұйымдастырылып, Қазақстанның спорттық бал биі дами берсін деген тілегім бар. Ал біз ұйымдастырушыларға қолдау көрсетуге қашан да дайынбыз. Биде жұбыңыздың болуы маңызды. Алайда соңғы уақытта паркетке сол шығып жүрген арулар да көп екені байқалады. Қызығы, Pro-Am деген бағдарлама бойынша кәсіби биші мен әуесқой биші бағын сынай алады. Бастысы бидің бұл түрі жасталғамайды. 3 жастағы баладан 60 жастан асқандарға дейін паркетті бағындыруға мүмкіндігі бар. Я, балалар, жасөспірімдер, жастар, үлкендер және сеньорлар деген санаттар болады. 60 жастан асқандарды гранд сеньорлар деп атайды екен. Шашқа жағатын гелдің ондаған литрі. Түрлі түсті қауырсын, миллиондаған жылтыр страздар мен моншақтар. Әрине ең алдымен менің көзім бишілердің костюмдеріне түскен рас. Сөйтсем, қазылар алқасыда тек ырғақты сезінуі, қимылдың үйлесімділігі, жұптың бір-бірін түсіне білуінен бөлек, киімдеріне де мән береді екен. Я, әрбір жас санатына қатысты қабылданған талаптар бар. Егер сол шарттарға киім сай келмесе, бас төреші бишілерді жарыстан шығару мүмкін. Немесе қатысушының балы төмендейді. Мұнда макияж бен аксессуарларға да қатысты ережелер бар. 9 жасқа дейінгі кішкентай бишілердің киімі барынша қарапайым болу керек. Оны рейтинг костюмдер деп атайды. Түс, мата, барлығын жаттықтырушы бекте деген. 12 жасқа дейінгі балалар ювенал категориясына кіреді. Ал 12 жастан асқаннан кейін олар юниорлар саналады. Әрине, әр санатқа қойылатын белгілі талаптар бар. Ювеналдардың киімі бір түсті ғана болады, тек жеңінің ұзындығы әртүрлі болуы мүмкін. Иығы ашық костюмдер киюге болмайды. Ал юниорлардың костюмін әртүрлі сәндік декорлар, моншақтар, қауырсындармен безендіреді. Осы орайда әр федерацияның ішкі заңдары бар екенін атап айтқым келеді. 12 жастан бастап өкшесі жіңішке туфлилер киіледі. Бұл санаттағы спортсмендер қыздарға ақ нәски кию міндеттелмейді.
Вот, но суть в том, что с 12 лет начинается такой уже более взрослый возраст. Би бағдарламасына қатысты да талаптар көп. Мысалы, латын-америкалық бағдарламада етегі қысқа костюмдер киіледі. Леопард принттерге рұқсат беріледі. Еуропалық бағдарламада спортсмен қыздар етек жең ұзын, қауырсынмен көмкерілген костюмдер киеді. Длинные платья обязательно. У всех вы, наверное, видели тоже длинные юбки в пол. Это обычно перья еще какие-то на руках или крылья, чтобы во время танца это все развивалось. Айтпақшы, бәйгеге түскен бишілерді бағалайтын қазылар алқасы міндетті түрде классикалық стилде киінуі керек. Сонымен спорттық бал билерінің бағдарламасы негізінен еуропалық, яғни стандарт және латын-америкалық болып екіге бөлінеді. Біріншісіне бес би, баяу вальс, танго, квикстеп, веналық вальс, фокстрот жатады. Бұл бағдарламада арулар етегі кең, жылтыр моншақ, қауырсынмен безендірілген етегі кең ұзын көйлектерге еді. Ер азаматтар қара немесе қою көк түсті шалбар, ақ жейде, фрак, смокинг немесе жилет кию керек. Мойнына галстук тағады. Осы орайда күнделікті киюге арналған киімнен биге арналған костюмнің ерекшелігі қолы қалай қимылдаса да серінің иығы түзу тұруы керек. Мұндай киімдерге тапсырысты кез келген тігінші орындай алмайды. Ол үшін арнайы ательелер, имидж студиялар мен дизайнерлер жұмыс жасайды. Қазақстан Дэнс фестиваль байқауының вице-чемпионы атанған Аяла Ахметтің костюмі мені тамсандырды. Біз сахнаға шығатын киімді де тіге бастадық. Енді бұл киімдер туралы айтсақ, ең бастысы трикотаж тоқыма деген матаны біз қолданамыз. Ол мата әр бишіге жақсылап тұрып отыру керек, ешқандай қыртыс, ондай іштеме болмау керек. Ол қаншалықты қозғалыс жасаса да, ол өзінің денесі секілді. Жақсылап тұрып, бишіде тұру керек. Иә, орналасу керек. Одан кейін ол жақсылап тұрып отырғызғаннан кейін сол матаны біз неше түрлі тастарды, немесе бір тағы да бір жіптер, сондай нәрселерді қолданамыз. Әр би федерациясы өзінің бір айтатын талаптары бар. Киім ұзындығы қандай болу керек, қай жерлерін ашуға болады. Сондай талаптар болады. Я стандарт бағдарламасының билері бізге кәрі құрлықтан жеткен. Сол дәуірдің атрибуттары бүгінге дейін сақталғанын байқауға болады. Шынымды айтсам, мен өзімді балда жүргенде сезіндім. Әсіресе квикстеп ерекше әсер қалдырды. Ал әріптесім Арайлым тарихи фильмнің эпизодын тамашалап отырғандай болдым деп таңданысын жасыра алмады. Айтпақшы, кино картиналардағы би сахналарын еске түсірейікші. Ойыма бірден Сатыбалдын Нарымбетовтың «Мұстафа Шухай» фильмі келді. Сондағы актерлер Азиз Бишеналиев пен Карина Абдулинаның алғаш кездескендегі бие. Эстетика деп осынайды. Сосын мистер және миссис Смиттегі Брит Питт пен Анджелина Джолидің тангосы. Жек көруіме ынтық сезім бе бұл? Паркетке оралайық. Би алаңында музыкаға ырғағымен қозғалған жұп құдды бір суретші бейнелеген картинадай. Әрбір қимыл белгілі бір сезімді, көңілкүйді жеткізеді. Сонымен екінші латын-америкалық бағдарлама. Оған ча-ча-ча, самба, румба, пасадобль және джайв жатады. Пасадобльда минутына 58-62 такт болады екен. Артистизмнен бөлек мұнда костюмдер де үлкен рөл атқарады. Пасадобльді кейде шебердің биі деп те атайды. Латын-америкалық басқа билерге қарағанда мұнда басты рөл ер азаматқа беріледі. Пасадобль театралдандырылған көрініс іспетті. Мұнда жігіт батыл Тореро-ның образына енсе, ару оның көлеңкесісін соңынан еріп, жамылғыны, яғни Тореро-ның плащын бейнелейді. Я, можно сказать, действующий танцор, но и в то же время я начала... Қазір мен бишілік мансаппен қатар республикалық, халықаралық турнирлерде төрешілік етемін. И стараюсь совместить танцевальную карьеру. Екеуін қатар алып жүргім келеді.
әзірге ешқандай қиындықтарға тап болған жоқпын. Бүгінгі турнир 3 күнге созылды. Барлық санаттағы бишілер қатысып жатыр. С 2 часов дня наши дети танцевали во всех категориях практически, танцевали, мы весь день были с ними до вечера. В субботу мы были тут тоже с 8 утра, ну то есть 9 началось отделение, мы сначала с детьми, потом вечером мы смотрели чемпионат мира. И вот третий день, с утра я сужу, а вечером опять смотрю на взрослых танцоров. Қызығы, бұрын костюмнің ұнаған-ұнамағанына ғана мән беретмін. Ал қазір сайыс өтетін залды, ондағы жарықты, паркеттің түсінде есепке алу қажет екен жақсы түсіндім. Мысалы, Қазақстан би фестивалі өтіп жатқан зал қараңғы екен байқаған боларсыз. Сәйкесінше, бишілерді ашық киімде көргін келеді. Төрешіліктің өзі маған көп нәрсені үйретті. Ия, костюмің сені өзгелерден ерекшелендіріп тұру керек. Бірақ болмысыңа, табиғатыңа жақын болғаны жөн. Мысалы, қазір жасыл лимон түсті көйлектер сәнді. Сондықтан мұндай түсті костюмдерді паркетте жиі кездестіретін болдық. Ия, бұл саланың да өз трендтері бар екен ескеру керек. Барлығы күнделікті өмірдегідей. Яғни, спорттық биде бір нәрсе сәнге енсе, барлығы соны қайталайды. Сондай кезде жаңа ерекше костюмдер іздей бастайсың. Сонымен қатар, аруларымыз тек дене бітіміне, шашының түсіне ғана мән берген дұрыс. Бір сөзбен айтқанда, әр жіптің өз стилі болу керек. Паркетте нәзік көрінгіңіз келсе, жеңіл матадан ашық түсті қауырсынмен безендірілген костюмдер киіңіз. Тым арық болсаңыз, барқыт матаны таңдаңыз. Ал мен қара түсті жақсы көремін. Бұл спортта паркеттегі образының маңызы орасын зор, және ол көп нәрсеге әсер етеді. Би бұл қысқа ғана өмір. Тоқтама, биле. Оның мәнін іздеме. Не үшін билеймін? Бұл сұрақтың жауабын табуға тырыспа. Тіпті ол туралы ойланбады. Ойға берілдің бе бітті, аяғын тоқтап қалады. Қоршаған әлеммен байланыс үзіледі. Ырғақты сезін, биді жалғастыр. Еш нәрседен қорықпа, таянба. Шаршасаң өзіңе жау боласың. Жұрттың көңілін өзіңе аудар. Биле. Музыка ойнап тұрған уақытта биле білгер. Харуки Муракамидің осы сөздерін бір жерден оқып қалған бар еді. Я, жазушы мұнда биді айтып тұр ма әлде өмірдің философиясы ма бұл? Ойланатын, ой түйетін сөздер екен. Сонымен құрметті көрермен, ча-ча-ча 1-2-3. Найзағайдың тоқтағанын күтпеңіз. Өмірдің мәні жаңбырдың астында. Билеуді үйрену деген Вивиан Гриннің сөзімен бүгінгі бағдарламаны аяқтаймын. Демалыстарыңыз мәнді және сәнді өтсін.